Сәлем, құрметті көрермен, сізбен бірге Азия Кейзет арнасы. Бұл видеода мен сізге MySource-ты браузерден қалай алып тастайды, сол жөнінде айтатын боламын. Жалпы бұл MySource кез келген браузерлерде кездеседі, яғни оны алып тастау үшін біз браузерлерге сброс жасаймыз. Мына жерде яғни маған жазған болатын бір берген осындай шығып кете береді, қалай алып тастайды деп, яғни видеосын жіберді, қазір видеосын көретін боламыз. MySource деген яғни мынадай іздеу жолақ, бұл алдағы уақытта сізде де кездесуі мүмкін. Соны қалай алып тастайды? Ендеше видеоны көрейік, яғни Нұрберген жіберген болатын алдында эфирде отқанымды. Сонда мен мына жерді қарап отырсам, бұл Google Chrome-мен отыр екен, яғни мен Google Chrome-дағы әдісті көрсететін боламын. Міне іздеген кезде яғни бірдеңені осы шыға беретін болады. Бұл шетелдік іздеу жолақ кез келген браузерде кездесе береді, жаңа айтқандағыдай кез келген браузерде яғни осы әдіспен жасайсыз. Яғни настройкаға барамыз да сброс жасаймыз. Настройкаға барғаннан кейін дополнительный настройкаға барамыз мына жерге. Сосын ең астына түсеміз де, мына жерде восстановление настроек по умолчанию дегенге сбросить деген басамыз. Сол кезде бұрын қалай тұрды, дәл солай болып келеді. Бірақ та бұны істемес бұрын айтып кеткім келеді, егер сізде расширение тұрған болса, дополнительный инструмент расширение, бұны сақтап алыңыз, яғни атын. Себебі іздеп жатпас бұрын осылай бірінші ең алдымен сақтап аламыз. Так, создайте, мысалға, блокнотқа деген текстілі документ. Мысалы, осын сақтап қоямыз. Яғни осылай сақтап қоямыз да, егер де біздің браузеріміздегі расширение нестеріліп жатса, өшіріліп жатса, онда осылай іздейміз де қайтадан орнатып аламыз. Я құрметті көрермен, көріп тұрғаныңыздай бұл әдіс өте оңай. Егер де бұл әдіс істелмесе, онда жарнаманы қалай жояды деген видео бар, осы видеоның астын қарасаң болады, сол арқылы өшіруге болады. Я құрметті көрермен, сізбен бірге болған Азия Кейзет арнасы, келесі видеода жүздескенше.